Аузубиллахи минашшайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бүгінгі біздің қозғайықта отырған тақырыбымыз жалпы отбасындағы әкенің рөлі. Енді қазақта сөз бар ғой, бір әкенің тәрбиесін мың мектеп бере алмайды дейді. Міне сондықтан да отбасындағы әкенің орны ол ерекше. Себебі әке деген асқар тау дейді. Әкеге қарап ол өседі, анаға қарап қыз өседі дейді. Міне сол себептен толыққанды отбасы болу үшін бұл қазіргі әсіресе осындай бір алмалы төкпелі заманда әке мен ана екеуі ажыраспау керек. Әке мен ана ажырасатын болса, онда сол арқылы отбасы шайқалады. Отбасы шайқалғаннан кейін бала дұрыс тәлім тәрбие алмайды. Бала тәлім тәрбие алмағаннан кейін баланың санасы, психологиясы бұзылады. Сол себепті де әкенің беретін тәрбиесі ол бөлек, ананың беретін тәрбиесі ол бөлек. Сол үшін де отбасы толыққанды дұрыс бала тәрбиелеу үшін әке жағынан да, ана жағынан да беретін тәрбие ол өте зор, өте кен, өте ауқымды. Сол себепті де әке деген ол тек қана отбасын қамқоршысы емес, ол қоғамға сондай мықты, ірі ұрпақ тәрбиелейтін, ертең елді тізгінінде ұстайтын сондай ұрпақтарды тәрбиелейді. Сондықтан да отбасындағы әкенің орны ол өте ерекше. Әке деген балаға ол өте үлкен бір күш құдірет иесі. Ол әке сондай бір керемет бір жұмыс жасамауы мүмкін, бірақ ол бала үшін өте үлкен күшке ие. Міне сол себепті де әкесіз баланы өсірмеу керек. Әкесіз бала ол жетім болады. Әкесіз бала ол әрдайым жетіспеушілік болады, санасы бұзылады. Сол себепті де әке отбасында өте маңызды орынға ие. Қазіргі кезде қарап отырсақ та әйел адам ажырасқаннан кейін, баланы өзінің қамқорлығын алғаннан кейін сол әйелінің себебімен әкесін жаманатты қылдырып көрсетіп жатады. Немесе баласы өскеннен кейін әкесіне сондай өшпенділікпен өмір сүреді. Кезінде мені тастап кеттің деген сияқты. Міне сол себепті де әйел адамда, ер адамда отбасын сақтап қалуға тырысу керек. Отбасын қандай жағдайда болсын сақтап қаламыз деген ниетпен, мақсатпен өмір сүретін болса, міне сол кезде отбасы шайқалмайды. Және отбасында сондай береке келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде сендердің ең жақсыларын жұбайларымен жақсы болғандарың дейді. Міне сондықтан да ер адамда, әйел адамда өзінің отбасында жұбайын қадірлеп, қастерлеп, сыйлап, құрметтеп өмір сүру керек. Міне сол кезде ғана отбасы шайқалмайды. Отбасы шайқалмайтын болса, ол жерде әкенің қадірі, ананың қадірі деген нәрсе ол өте кең ауқымды орынға ие болады. Сол себепті де осы әке рөлін, отбасындағы әке мәселесі, отбасындағы асыраушысы, қамқоршысы ол әке болғандықтан әкелерімізді құрметтеп, сыйлап, қастерлеп жүрейік баршамыз. Алла баршамыздан разы болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.